Hi guys, сәлем достар, сіздермен тақиялы English олай болса, 231-ші және 235-ші сөздерге өтейік. 231-ші сөз бізде food, ол тағам деген сөз. Мысалға, what's your favorite book? Food. What's your favorite food? Сіздің сүйікті тағамыңыз не? My favorite food is 5 бармақ. Менің сүйікті тағамым 5 бармақ мысалға. Келесі сөз бізде guys. Guys, балдар. Guys, how are you? Guys, how are you? Айталаймыз. Guys, how are you? Балалар, қалайсыздар? Келесі бізде how much? How much? How much? Қанша дегенді білдіреді, бірақ немен санамайтынмен қолданамыз. Мысалға, how much does your phone cost? Сен телефоның қанша тұрады бағасы. Келесі бізде languages. Languages. Ол тілдер деген сөз. How many languages do you speak? Енді бұл жерде саналатын болғандықтан how many қолданамыз. How many languages do you speak? Қанша тілде сөйлейсіз? Келесі бізде love. Love сөзінің екі мағынасы бар. Біреуі зат есім ретінде махаббат деген білдіреді. Екіншісі етістік ретінде сүю деген мағына білдіреді. Келесі қарайық онда мысалға love is one of the most important things in life. Love is one of the most important things in life. Махаббат өмірдегі ең маңызды нәрселердің бірі. Бүгінге осы.